Абай атамыздың бір ғажап сөзі бар. Осы оқыған сайын қайран қалам. Абай шында да елбасымыз айтқандай ақыл ойымыздың қазығы, әрдайым қазақ бағыт түзесе шатаспайтын темір қазығы ғой. Сол Абай атамыз айтады. Ғылымды дейді, ақылды сақтайтын мінез деген сауат бар дейді. Қараңшы, ғылым деген қандай үлкен дүние. Ғылым деген космос дей кересің. Ғылым арқылы сен технологияны дамытасың, адамдардың өмірін жеңілдетесің. Ғылым деген ол енді Алла Тағаланың адамға берген ұлы нығметтерінің бірі ғылым. Сол ғылымды дейді. Және сол ғылымды ойлап табуға тұғыр не нәрсе? Ол ақыл. Енді осы ғылымды, ақылды сақтайтын мінез деген сауат болады дейді. Неге Абай атамыз айтады? Сен ортаға, қандай да бір ортаға дейді, білімділігіңмен сыймайсың, мінезіңмен сиясың дейді. Мінезің көркем болса, мінезге бай болсаң, мінез деген ол адамгершілік, мінез деген ол кеңпейілділік, мінез деген кешірімділік, мінез деген жомарттық, мінез деген ол сабырлық. Ал сабырлы адамның ғана ақылы өзіне пайда беретін шешімдер қабылдайды. Сабырсыз адамның ақылы да өзіне зиян беретін жолда жүреді. Сондықтан мінездің ішінде сабыр да бар, мінездің ішінде кешірім де бар, мінездің ішінде кеңпейілдік те бар, мінездің ішінде тіл табыса алатын жұртпен жұғысқыш жақсы талап та бар. Мінекей осы ғылым менен ақылды сақтайтын мінез деген сауат бар дейді. Сол мінез бұзылмасын. Көрсе қызарлықпен, жеңілдікпен, я біреудің орынсыз сөзіне, я біреудің кез келген қызыққа шайқалып қала берсең дейді, мінездің беріктігі бұзылады дейді. Ал ағайын, біз нені бұздық? Рас, біз Абай айтып отырған мінезіміз бұзылды қазір. Біз серттен тайдық, біз сөзге тұрмаймыз, біз уәдемізді орындамаймыз, қарыз берсек қайтарғымыз келмейді. Біз қайыр сұраудан, қайыршылықтан қысылмайтын жағдайға келдік. Жалпы қазақ даласында жетім болған жоқ еді, жесір болған жоқ еді. Өйткені бай қайтыс болса, тез арада әменгерлікпен немесе басқаша жолмен әйел адамның теңін тауып беруге тырысатын. Жетім болмайтын, өйткені жетім болса оның ағайыны бар, руласы бар, туыс туғаны бар, оның қамқорлығын алып кететін. Жетім жесір болмайды. Және қазақ даласында қайыршы болмайды. Өйткені бір адам қайыр сұрайтын болса, оның руластарына, ауылдастарына айып боп саналатын. Ал сол қайыршылыққа қазақ қай кезде жетті? Құдайдан қорған болмай, Алладан пана болмай, зұлым күштердің отарлауына түсіп, малынан, қолындағы тірлігінен, шаруасынан айырылған кезде ашаршылыққа душар болдық, қоршылыққа душар болдық. Сол кезде қайыр сұраудың өзі айып саналмады. Тіптен адам етін жегісі келген әуселелер де ел арасында орын алып жатты. Әйтпесе қазақ бекзат кезінде есін жиып, ел қатарлы ғұмыр кешіп жатқан кезінде қазақ үшін қайыр сұрау, сенің ауылыңнан бәленше шығып қайыршы бопты деген нәрсе ол үлкен айып саналатын. Ал енді дәл қазіргі уақытта көшедегі бір жезөкшеге кездесіп қап, сол жезөкше сенің облысыңнан болса, намыстанасың ба? Өкінішке орай көп адам намыстанбайды. Қандай да бір қайыршы базардың алдында тұрса, сол сенің ауылыңның адамы болып қалса, сен соны қайыршылықтан құтқарып тастайын деп бүтіндей мәселесін шешуіне жәрдемдесе аласың ба? Өкінішке орай апырай анау біздің ауылдың әйелі қайыршы болып кетті ғой деп басыңды бір шайқайсың өтіп кете бересің. Көбінде осы жағдайлар болып жатыр. Сондықтан біздегі құндылықтар кетті, мінез бұзылды. Қазір сөзінде тұрмайтын адам көбейіп кетті. Әділетсіздік қай жерде де орын алып жатыр. Әділетсіздік орын алып жатыр. Жанашмаушылық орын алып жатыр. Қиып жіберу, өліп кетсін, маған десе қырылып қалсын деген бір қатыгездік, тас жүректілік төңірегімізді жайлап тұр қазіргі уақытта. Міне соның себебінен, Абай айтқан бізде мінез бұзылды, бізден мінезіміз кетті. Мінез деген ол іштегі ақылды да, ғылымды да сақтап тұратын нәрсе еді. Енді мінез кеткеннен кейін бізден тұғыр кетті. Ал білесіз, үйдің фундаменті нашар болатын болса, қандай көркем ғимарат салсаң да ол құлайды. Ол түбі үгітіліп түседі. Ал мінез сол біздің білімімізді де, ғылымымызды да, ақылымызды да сақтап тұратын сауыт еді. Бұны не үшін айтып жатырмын, ағайын туыстар? Осы мінезіміз бұзылғандықтан ақылымыз орнына жұмыс істемей жатыр. Қоғамда ақымақ адам емес, ақылды адамдар көп, бірақ ешкімге пайдасы жоқ. Ақылды адам өте көп, бірақ ақылы тәкаппарлықтан аса алмайды, ақылы мақтан керсіктен аса алмайды,
Ақылы өзін өзі көтерген, өзіне өзі тамсанған мақтангершіліктен артылмайтын адам көп. Өте ақылды адамдар бар. Өте ақылды, шығармашылық табысқа жеткен өте ақылды адамдар бар. Бірақ өзін өзі сұмдық жақсы көргендіктен өзгеге пайдалы ақыл бере алмайды. Неге? Тәкаппарлық, менмендік деген міне жеріне келіп тұр. Себебі неге? Себебі оның ақылын сақтап тұратын, пайдалы нәрсеге жұмсап тұратын бағанағы мінез деген сауыттан ажырап қалдық. Ал енді қаншама ғылым тудыратын, қаншама бойында ұлы қабілеті бар жігіттер бар. Олар да ғылым туғыза алмайды. Неге? Мінезі тартпайды. Елмен тіл табыса алмайды, жасып қалады, беті қайтып қалады. Мінезі бұзылған адамдар бізде төменде де, жоғарыда да толып тұр. Міне отар болған елдің сипаты. Міне әлі отарлықтан арылмаған елдің сипаты. Сондықтан біз қазіргі уақытта біреуге тас лақтыруға емес, досымызға лақтырып жүрген тасымызды бірінші артқа тастауымыз керек. Әр қазақтың қойында бір-бір тас жүр, өзінің досы мен танысын атайын деп. Анау сыртқы бізді жаулаушы пиғылдағы елдерге лақтырмастан алдын, ана досымызға лақтырамыз деп жүрген тасымызды тастау керек бірінші кезекте. Өкпеді, ренішті, кекті, пендешілікті көре алмастықтан құтылуымыз керек. Мінекей осы мінез құлықтардан құтылғанда біздің бойымызға мінезіміз, кесектігіміз, жомарттығымыз, кеңпейілділігіміз, кешірімділігіміз қайтып келе бастайды. Міне осы кеңпейілділік, кешірімділік, жомарттық, кесектік, ержүректілік, сөзде тұрушылық, шыншылдық, әділдік деген мінездер бізге келген кезде ғана мына Құдай берген ақыл менен қабілетіміз арқылы, ізденіс еңбегіміз арқылы тапқан білім бізге пайда бере бастайды. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос дейді. Сондықтан бауырлар, мен қатты уайымдаймын. Қатты уайымдаймын. Тоқшылықтың өзінде, кешегі кеңшілдіктің өзінде біз бір-бірімізді жеп қойғымыз кеп. Әлеуметтік желіде екі қазақ таласып, тартысып жатса, шоқ-шоқтап солардың отына май құйып отыратын адамдар миллиондап табылады. Немесе бір адам сүрініп кетсе, сол сүрінгеннің үстіне таспен көміп тастағысы келетін адам мың-мыңдап табылады. Міне біздің проблемамыз. Себебі неге? Бізде ақылымыз бен білімімізді, ғылымымызды ұстап тұратын мінезіміз бұзылған. Кәдімгі көзіне қамшы тиген көкпардың аты сияқты қайқан-қайқан, қайқан-қайқан еткен адам көп қазір. Не өзіне, не өзгеге пайдасы жоқ. Өкінішке орай тәкаппар, талантты. Талантты, бірақ тәкаппар. Өкінішке орай өте қабілетті, бірақ мінезсіз. Мен осының себебінен қазақ қазір зардап шегіп жатыр.